Өңірде рухани жаңғыру бағдарламасы аясында 59 жоба іске асырылуда. Оларға жобалық менеджмент жүйесі алғашқы рет енгізілуде. Бұл туралы облыстық ішкі саясат басқармасының жетекшісі Ернұр Дәуенов мәлімдеді. В целях исполнения программы в регионе реализуется 59 проектов, которые охватывают 600 мероприятий с общим охватом 400 тысяч человек. Қазір Павлодар қаласында 511 мемлекеттік емес ұйым тіркелген. Бұйылғы жылы ішкі саясат басқармасы мен 16 лот бойынша мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс іске асырылуда. Бұл жұмыстарға 22 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Бұдан бөлек Ернұр Дәуенов кадрларды даярлау және болашақ мемлекеттік қызметкерлер үшін біліктілік талаптарына енгізілген өзгерістер жайлы мәлімдеді. Біздің қазіргі басты мақсатымыз ол барлық үкіметтік емес ұйымдарды белсенді жұмысқа шақыру. Яғни бізде өкінішке орай тіркеліп бірақ жұмыс жасамай жатқан үкіметтік ұйымдар бар. Сол себептен бізде қазір оларды біз белсенді және белсенсіз деген екі топқа бөлеміз. Бүгін күнде ішкі саясат бөлімдерімен бірлесіп біз өзімізге бір меже қойдық. Бірінші желтоқсанға дейін барлық үкіметтік емес ұйымдарды министрліктің базасында тіркеу және олардың барлығын белсенді жұмысқа шақыру. Ал жаңағы жұмыс жасаудан бас тартатын үкіметтік ұйымдар болса, олардың жабылып жаңағы юстиция департаментінің реестрінен алынып тастауға біз осы іс-шараларды жүргізіп жатырмыз. Облыстық дін істері жөніндегі басқарма жетекшісі Дәулет Закаряновтың сөзінше, өңірде 154 діни бірлестік бар. Бұл 13 конфессияның өкілдері. В том числе 98 мусульманских, 23 православных, 8 католических, при этом из католических 2 у нас относятся к греко-католической церкви, а 6 римско-католической церкви, но канонически они все подчиняются единому духовному центру, это Ватикану. Өз кезегінде депутаттар мен діни бірлестік өкілдері басқарма басшысына өздерін толғандырған сауалдарын жолдады. Мәселен, хиджаб кию мәселесі мен латын тіліне көшу сияқты тақырыптар талқыға салынды. Салтанат Нысанбек, Меруерт Шукуева, Юрий Белевский, Ертіс-Информ.